Біз осы машинаға үздік сәттерді тағы да бір қайталап көрейік. Мінекей осы тұста бүгінгі ойынның алғашқы голдың авторы Алихан Өмірбеков. Шабуылшы Алихан Өмірбеков 2001 жылғы ойыншы осылайша өз командасына пайдасын тигізді. Сол жақ қапталдан жойқын соққы жасады. Дмитрий Ермеев қауқарсыз қайтара алмады бұл шайбаны. Ал бұл енді Пономаревті осылайша тоқтатты Снежные Барсы ойыншылары. Бұл Цибиннің соққан голы, Еремеевтен келген шайбаны қақпаға бақыттап жіберді. Міне тағы да қайталап көрсек болады. Николай Шульга соққы жасаған еді, және Цибин айналып гол салды. Ал бұл енді Тамерлан Бейсенбиевтің голы. Міне тағы да қайталап көрейік. Мұны Сапарбек және Тамерлан Бейсенбиев. Тоғыздыққа топ ете түсірді шайбаны. Мұхаммед Сапарбектің соққысы. Міне осы жерде жанжалдасып қалған еді, жұдырықтасып. Жарионов міне байланысып жатқан кезде бергі жақта осындай қызықтар болды. Міне қос ойыншы Галыгин мен Бейсенбиев осылай жұдырықтасты. Және Галыгин жарақат алып қалғанында секілді еді. Ал бұл енді Дөменнің голы. Міне Росляков пас және Дөмен гол. Сүлейменов Дөменді бұл голмен құшақтайын деді ме әлде? 14-ші нөмірлі ойыншы Юсуп Асухановтың голы бұл. Бұл голдан шабыттанып, қанаттанып, Теміртау ұжымы алға қарай шығып еді. Есепті теңестіруге тырысты. Максим Павленко бұл шайбаны қайтара алмады. Қорғаушыларда қалыс қалды. Және бұл осы матчтағы соңғы гол. Және бұл голдың авторы атанған 66-шы нөмірлі ойыншы Николай Шульга. Және Снежные Барсы кеше 2-1 есебімен жеңілген топ бүгін 5-3